Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Жезқазған қаласында өткен екі күндік ұлы дала мұрагерлері атты республикалық форумы мәресіне жетті. Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздары ұйымдастырған шараның қорытындысы жайлы арнамыздан көріңіздер. Қарағандыда алғашқы облыстық инвестициялық хакатон сайысы ұйымдастырылды. Дәрігерлер волейбол, үстел теннисі, тоғыз құмалақ спорт түрлерінен сынға түсті. Қарағандыда 16-шы мәрте облыстық денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің спартакиадасы өтті. Назарбаев зияткерлік мектептерінің ұстаздары Қарағанды өңірінің мұғалімдерімен тәжірибемен бөлісті. Жаңартылған білім беру жүйесін түсіндіріп, әдістемелік кеңестер өңірдегі Жезқазған қаласында өткен ұлы дала мұрагерлері атты форумда берілді. Назарбаев зияткерлік мектептерінің өкілдері жергілікті оқушылардың ата-аналарымен жалпы білім беру мектеп мұғалімдерімен арнайы сынып шеберлерін өткізді. Республикалық форум Қарағанды облысының басшысы Ерлан Қошановтың қатысуымен өтті. Ұлы дала мұрагерлері Қарағанды, Жезқазған, Сәтбаев қалаларының 3000-нан аса оқушысын 700 мұғалімнің басын қосқан республикалық форум осындай атаумен өтті. Ауқымды шара Жезқазған қаласындағы орталық алаңында қойылған қала шеберлері көрмесінен басталды. Мұнда әр мектептің тәлімгерлері қолдан жасалған ұлттық бұйымдарын, қара жорға ұлттық биін билейтін робот, сондай-ақ тарихи ескерткіштердің үлгісі сияқты 100-ден астам жобаны паш етті. Бұл жоба негізінен осы қыркүйек айынан басталды. Біз сабаққа келгелі бері сол уақыттан бері біз көптеген форумдарға қатысты, көптеген тағы да жобаларға қатысып, осы көбірек осындай макеттер жасауға бел шештік. Ауқымды шара Назарбаев зияткерлік мектебінің 10 жылдығы мен рәміздер күніне орайластырылды. Екі күнге жалғасқан форумда оқушылар мен ата-аналарға білім берудегі өзгерістер жіті түсіндіріліп, оқу жүйесіндегі түйткілдер шешілді. Бұл мақсатта Назарбаев зияткерлік мектебінің өкілдері жалпы білім беру мектеп ұстаздарымен тәжірибе алмасты. Шара барысында жаңадан іске қосылған бағалау жүйесін әлі күнге меңгере алмай жүрген мектептердің бары айтылды. Ата-аналарды мазалап отырған, ұстаздарды мазалап отырған, мынау бағалау жүйесіне байланысты көбірек көмек алғылар келеді. Біріншіден бұл бағалау жүйесінің пайдалы екенін, қажет екенін, дұрыс екенін бәрі түсінді. Ұлы дала мұрагерлер атты форум үш тілдік концертпен жалғасты. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларымен бірге халық әндерін орындап, ұлттық би мен көлеңкелі қойылым көрсетуге Атырау және Талдықорған қалаларының өнер ұжымдары арнайы шақырылды. Концерттік бағдарламаны тамашалаған облыс әкімі Ерлан Қошанов республикалық форумның жоғары деңгейде ұйымдастырылғанына алғысын білдірді. Сіздерге үлкен рахметімді айтқым келеді. Шынында да бүгін өте ерекше, өте тартымды, өте жоғары деңгейде өтті. Форумның соңында Қарағанды облысының білім басқармасының жетекшісі Есенғазы Иманғалиев дарынды оқушылармен кездесті. Тәлімгерлердің көкейіндегі сұрақтарына жауап берген бас педагог үздік деп атанған Назарбаев зияткерлік мектебінің ұстаздарын төс белгімен марапаттады. Ал ұйымдастырушылар алғашқы рет өткізілген республикалық форумды енді дәстүрге айналдыруды жоспарлап отыр. Мирамгүл Салқымбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласындағы мектептер мен балабақшаларға жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін бюджеттен 800 миллионнан астам қаражат бөлінді. Жаз айында 31 білім ордасы күрделі жөндеуден өтпек. Облыс басшысы Ерлан Қошанов қайта қалыпқа келтіріліп жатқан нысандарды аралап, жұмыс барысымен танысты. Жөндеу жұмыстарын жоспарына сай мектеп пен балабақша ғимараттарын тереземен шатырлары ауыстырылып, оқу аудиториялар мен спорт залдар қалыпқа келтірілді. Еске сала кетсек, нысандардың басым бөлігінде жөндеу жұмыстары басталып кеткен еді. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов нөмірі 3-ші гимназия мен нөмірі 57-ші орта мектептерде атқарылып жатқан шаралармен танысты. В основном, значит, согласно вашего поручения, когда вот... Берілген тапсырма бойынша 2017 жылы жөндеу жұмыстарын бастаған болатымыз. Үш жыл аралығында тапсырманы толық орындаймыз. Жұмыстың жүргізілетін уақыты мамыр айы мен тамыз айының аралығы болғандықтан, мерзім қысқалығын ескере келе жұмыстарды сатылы түрде орындап келеміз. Өткен жылы біз ғимараттардың шатырларын қалыпқа келтіріп, терезелерді ауыстырдық. Сондай-ақ мекемелердің бірінші қабаты мен жылу жүйесі күрделі жөндеуден өтті. 2018 жылы ішкі жөндеу жұмыстарына баса назар аударылып, екінші және
үшінші қабат спорт залдарын жөнге келтіріп, электромонтаж жұмыстары жүргізілмек. 2019 жылы мекеме асханаларын қалыпқа келтіріп, аумақты көгалдандыру жоспарда бар. Қарағандыдағы білім мекемелерінің жалпы саны 130. Олардың ішінде 70-і мектеп, 10-ы мектептен тыс ұйымдармен 41-і балабақша. Бұдан кейін өңір басшысы жол жөндеу жұмыстарымен танысты. Гоголь көшесінің жолын жөндеу өткен жылы басталған болатын. Жол 2 шақырымға дейін ұзартылып, асфальт төсеністері салынды. Жол жиектері мен жарық шамдары ауыстырылды. Қазіргі таңда Ленин көшесінен бастап Нүркен Әбдіров көшесіне дейінгі аралықта жол жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Аталған жол айрықтарында жол жүру белгілері ауыстырылып, жаяу жүргінші жолдары қайта қалпына келтірілуде. Өткен жылы жүргізілген жөндеу жұмыстарының сапасын сынға алған Ерлан Жақанұлы Гоголь көшесінде орналасқан кондитер фабрикасының жанындағы темір жолға төсеніш салу жөніндегі мәселені тілге тиек етті. Проблема у нас, вот в чем заключались? По настилу, получается, мы написали им претензионное письмо, сейчас они должны привести и устранить. Поменяют потом через год опять будет. Получается, там было нарушение технологии именно по бетонным изделиям. Они шли с перекосом. Вследствие чего происходило, играл весь настил. Сейчас они должны его заменить. Алайда Терешков және Гудермеская көшелеріндегі салынған асфальт сапасы жағынан аса бір алаңдаушылық тудырмады. Жоспар бойынша жөндеу жұмыстарын жаз айының соңына дейін аяқтау көзделіп отыр. Дәл осы мердігер Республика даңғылынан Тәттімбет көшесіне дейін де жол салады. Бұл жерде жол ортасында жаяу жүргінші жолақтары орналасқан гүлзар пайда болмақ. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алғашқы областық инвестициялық хакатон сайысы Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде ұйымдастырылды. Марафонға қатысушылар транспорттық жүйе, экология және инклюзивті қоғам сияқты үш түрлі тақырып бойынша сайысты. Жүлде қорына 1 миллион теңге тігілген. В данный момент на карте была представлена распределенная система по городу. Да, вот эти смарт-урны, существует завод, на который все это будет развозиться. Air Group командасы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехника университетінен келіп қатысты. Команда экологиялық тақырыпта қоршаған ортаны қорғау бойынша жоба ұсынды. Бұл топ виртуалды көзілдірік жасаған. Ол көзілдірікті киген адам кеңседе отырып зауыттағы жағдайды сезіп отырады. Бұл жоба шетелде қолданыста, Қазақстанға енді енгізіліп жатыр. Команда көзілдіріктің бағдарламасын жасаған. Жоба құны бір зауытқа 10 миллион теңгеден басталады. Виртуалдық ашки арқылы заводтарға бармай тұрып, алдын ала специалистар ашки тігіп, практикалық нелер өтеді, заданиялар өтеді. Сол заданиялар өткеннен кейін барып, өндіріске барып, өзінің жұмысын атқарады. Сіз өзіңіз виртуалды неде заводта жүріп, сол жұмысыңызды бұрынғы қалыптағындай уже жалғастыра бересіз. Бағдарламашылар сайысында транспорттық жүйе, экология және қоршаған ортаны қорғау, инклюзивті қоғам сияқты үш бағыт қамтылған. Республикалық марафонда қаланың түрлі мәселесін шешу жолдары қарастырылды. Мысалы, инклюзивті қоғамда жұмыссыздықпен күрес шаралары зерттеледі. Шараға кәсіпорындар мен бизнесмендер ғана емес, студенттер мен оқушылар да қатысты. Жалпы бұл сайысқа 150-ден астам үміткер қатысып, екінші кезеңге 13 үздік жоба іріктеліп шықты. Хакатон деген бұл марафон, хакерлар, программистар деп айтуымыз болады. Соның марафон деген сөз. Программистлардың марафоны. Бұл жерде 2-3 күннің ішіндегі қойылған сұрақтарға осы қысқа уақыттың ішінде жауап жасау. Бұл MVP модель ретінде бұл жерде 100%-дық шешім емес, бұл жерде теория ретінде қандай шешім қолданылады және оны қалай шешетіні туралы айтылады. Бағдарламашылар байқауының негізгі мақсаты жас кәсіпкерлердің арасында стартап жобаларды көбейту, кәсіпкерлер мен кәсіпорындардың байланысын нығайту және әлеуметтік мәселелерді шешу. Ұйымдастырушылар бұл марафонда қоғамға қажетті үздік жобалардың қолданысқа енетініне сенімді. Тың жобалар қолданысқа енгізілсе, Сандық Қазақстан бағдарламасы мен өңірдің инновациялық жүйесі тиімді жүзеге аспақ. Сайыс соңында Қазтех автоматика компаниясының өкілдері бірінші орынды жеңіп алды. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда жыл сайын үздік дәрігерлер кәсіби мерекелеріне орай марапатқа ие болады.
Ақхалаттылардың қызметтері өте ауыр. Себебі олар адам жанының арашасы, дертке дәру, емге шипа берушілер. Бүгінгі бейнесюжетіміз өзінің 40 жылдан астам ғұмырын медицина саласына арнаған Шелихова Любовь жайлы болмақ. Любовь Прокофьевна әлі күнге дейін Қарағанды облыстық перинаталды орталығының патология бөлімінің меңгерушісі болып қызмет атқаруда. Полового исследования состояние ребенка удовлетворительное, поэтому значит, в сроке 39 недель, как запланировали, будет оперативное родоразрешение. Спасибо большое. Дәрігер Шелихова Любовьтің жұмысы таң сәріден әрбір емделушіні тексеріп шығудан басталады. Любовь ханым медицина саласында 40 жылдан астам уақыт қызмет жасап келеді. Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің гинекология мамандығын тәмәндаған маман қызметтік мансабын Саран қаласынан бастаған екен. Бүгінгі таңда дәрігер облыстық перинатальды орталығының патология бөлімінің меңгерушісі болып қызмет жасауда. Бұл мамандықты таңдау себебін ақ халатты былай түсіндірді. Бұл мамандықты мен Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде 3-ші курс оқып жүргенде таңдадым. Бұл мамандық өте жауапты, себебі бұл жерде екі адамның өміріне жауап бересің. Нәрестенің аман-есен дүние есігін ашуға көмектесесің. Бірақ та менің ойымша баланың сыңғырлаған күлкісімен ананың бақытты жүзін көрген бақыт, одан асқан бақыт жоқ деп ойлаймын. Өз ісінің шебері Любовь Шелихова медицина саласында жоғарғы санатты мамандардың қатарында. Оның біліктілігін әріптестерде мойындайды. Тіпті кейбір дәрігерлер патология бөлімінің меңгерушісімен бірге қызмет жасап жүргендерін мақтаныш тұтады. Замандастарының айтуынша Любовь ханымның есімі медицина саласында алтын әріппен жазылуға тиіс. Любовь Прокофьевна өте білікті, жауапты әрі мейірімді маман. Мен ол кісімен бірге қызмет жасап жүргенімді мақтан тұтам. Любовь Шелихованың есімі медицина саласында алтын әріппен жазылуы тиіс деп ойлаймын. Любовь Шелихованың білікті және білімді маман екенін тек әріптестері ғана емес, аталған орталықтың емделушілері де растап отыр. Әр адамға адамгершілік танытып, көмек қолын созуға әрқашан дайын дейді олар. Мне очень нравится тут, потому что тут... Маған бұл орталықтың көрсетіп жатқан қызметі өте ұнайды. Себебі бұл жерде барлық мамандар жоғары білімді, әрі өз қызметінің шеберлері. Әсіресе мен ерекше алғысымды Любовь Прокофьевнаға айтқым келеді. Ол кісі өте мейірімді, әрі жауапты маман. Жалпы орталықтың барлық мамандарына алғыс айтамын. Любовь Шелихова зейнетке шықса да өз кәсібінен қол үзген емес. Медициналық мекеме басшылығында талай жылғы тәжірибесі бар білікті маман дәрігерлер қатарында жүргеніне разы. Любовь Прокофьевна жиған терген білімін ізін басқан шәкірттермен жас мамандарға үйретуден жалыққан емес. Себебі ұрпақтар сабақтастығы жаңа әдістермен дәстүрлі тәжірибенің сәтті үйлесім табуына септік етеді дейді Аққалатты Абзалжан. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Тәртіп сақшылары халықаралық балаларды қорғау күнін назардан тыс қалдырмады. Аталған мерекеге орай Қарағанды облысының ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров Құлыншақ балалар үйіне ат басын бұрып, бүлдіршіндерді мерекемен құттықтап, сыйлықтар табыстады. Еске сала кетсек, биылғы жылды ішкі істер министрлігі бақытты балалық шақты қорғау жылы болып бекіткен еді. Мереке күні Құлыншақ балалар үйінің бүлдіршіндерін полиция генерал-майоры Мергенбай Жаппаров бастаған тәртіп сақшылары құттықтаған болатын. Атап өту керек, соңғы жылдары ішкі істер департаментінің қызметкерлері балалар үйінің спорт залдарын керекті қазіргі заманға тренажерлар және басқа да спорттық жабдықтармен жабдықтаған еді. Ал осы жолы бүлдіршіндерге полицейлер спорттық киімдер мен мектепке арналған сөмкелер мен тәттілерді сыйға тартты. Дорогие дети,
Құрметті бүлдіршіндер, сіздерді мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарыңызға тек жақсылық тілеймін. Өздеріңіз білетіндей, бұл шараларды біз биыл бекітілген бақытты балалық шақты қорғау жобасы аясында және елордамыз Астананың 20 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырып жатырмыз. Барлықтарыңызды тағы да шын жүректен айтулы мерекемен құттықтаймын. Ал балалар үйінің тәрбиеленушілері қонақтарға сыйлық ретінде концерттік бағдарламаларын ұсынды. Ол жерде бүлдіршіндер ән шырқап, би биледі. Сондай-ақ балаларды қорғау күнін қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері де атап өтті. Аталған мекеменің шеру алаңына жиналған балалар брондалған киімдерді киіп, шынайы қарулар ұстап, кинологиялық қызметтің иттерімен фотоға да түсті. Барлық бүлдіршіндер мәз-мейрам болды. Ол жерде де тәртіп сақшылары барлық балаларға тосын сый жасап, сыйлықтар табыстады. Әрбір полиция қызметкері барынша балаларға мерекелік көңіл күй сыйлауға тырысып бақты. Өсіп келе жатқан ұрпақтың дамуы мен рухани ағартушыларға қолдау көрсету және де олардың өмірін жарқын қызықты ету біздің басты парызымыз. Жас ұрпақ, жас буын аман болсын. Елдің ертеңі болар сол жастарымыз бен балаларымыз. Сондықтан тағы да осы мерекемен бәріңізді құттықтаймыз. Балаларымыз аман болсын, денсаулықтары мықты болсын, жолда ашық болып, ойлап армандары жете берсін. Ішкі істер департаментінің басшылары мұндай шаралар тек балаларды қорғау күнінде ғана емес, 90 сайын өткізіліп тұратындығын тілге тиек етті. Ал осы жолғы балаларды қорғау күніне орай өткізілген мерекелік шара биылғы министрлікпен бекітілген бақытты балалық шақты қорғау жобасы аясында және елордамыз Астананың 20 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Fashion House Kids 2018 сұлулық байқауы өз мәресіне жетті. Сұлулық пен таланттар сайысының ақтық мәресіне 23 үміткер жолдама алған болатын. Конкурстың қорытынсы бойынша әділ қазылар алқасы 2 жас санаты бойынша жеңімпаздарды анықтады. Бұл бәсекеде үздік атанғандар Қарағанды облысының абыройын халықаралық байқауда қорғайды. Алуана Жумакаева басқа қатысушылар сынды барлық сындардан сүрінбей өткен. Бүгінде 5 жасар бүлдіршін Fashion House 2018 байқауының ақтық мәресінде бақ сынауда. Алуана бұл байқауға біраз уақыт дайындалғандығын айтады. Барлық жағдайда ол өзін кішкентай ханшайымға тән сенімді әрі еркін ұстай білді. Осыдан ақ кішкентай қала тұрғынының жақсы дайындықпен келгендігін байқауға болады. Бұдан бөлек ол бос уақытында әртүрлі үйірмелерге қатысатындығын айтып берді. Менің жасым 5-те, мен бүгінгі байқауға қатысқаныма өте қуаныштымын. Мен бос уақытымда билегенді, ән айтқанды және сурет салғанды ұнатамын. Мен бүгін жеңіске жету үшін барлық өнерімді саламын. Fashion House байқауы шаһарымызда 5-ші мәрте ұйымдастырылды. Биылғы жылы бас жүлде гран-при үшін бақтарын сынағандардың саны 23. Олар 2 жас аралығы бойынша сайысқа түсті. Fashion House сайысы демократиялық сұлулық конкурстардың қатарына жатады. Ханшайымның көйлегімен жарқыраған тәжі барлық нәзік жандылардың арманы. Осы арманның орындалуына конкурстың ұйымдастырушылары барлық жағдай жасауда. Сондай-ақ мамандар барлық үміткерлерге ақтық мәреде жақсы өнер көрсету үшін барлық жағдай жасалғандығында айтып өтті. Бұл байқау биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылып отыр, сондықтан бұл сайыс Қарағанды облысына өте танысты десе де болады. Ақтық сайысқа дейін үміткерлер түрлі сынақтардан өтті. Сол жерден іріктелініп алынған қатысушылар бүгін өнер көрсетеді. Жалпы жыл санап бұл байқаудың қатысушыларының саны артып келеді. Байқауда үміткерлер 2 бөлім бойынша өз өнерлерін көрсетті. Сайыстың қорытындысы бойынша 9 жасар Валерия Михайловская және 6 жасар Елизавета Тарасова жеңімпаз атанды. Дәл осы қос нәзік жанды халықаралық бәсекеде облысымыздың намысын қорғайтын болады. Халықаралық байқау 27 маусым мен 1 шілде аралығында өтеді. Қарағандыда 16 мәрте облыстық денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің спартакиадасы өтті. Дәрігерлер волейбол, үстел теннисі, тоғызқұмалақ, арқан тарту, шағын футбол және армрестлинг бойынша жарысқа түсті. Сондай-ақ бұл күні халаттылар президенттік сынақ тапсырды. Спартакиадаға облысымыздағы медициналық мекемелердің мамандарынан жасақталған жалпы саны 16 құрама команда қатысты.
Денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің облыстық спартакиадасына әр аудан мен қаладан іріктеу жарысынан жеңімпаз атанған үміткерлер қатысты. Медицина саласы қызметкерлерінің арасынан іріктелген үздік 16 команданың өзара басты бәсекесі Шахтер орталық стадионда ұйымдастырылды. Спорт мерекесінің ашылуы дәстүрлі түрде қатысушы ұжымдардың шеруімен басталды. Жарысқа қатысушыларды облыстық денсаулық сақтау басқармасы жетекшісінің орынбасары Асқар Харошаш құттықтап, барлық үміткерлерге көтеріңкі көңіл-күй үздік нәтижемен жеңіс тіледі. Ну и, конечно, это прежде всего соревнование. Әрине сайысын аты сайыс. Әр аудан, қалалардың құрама командасы негізгі спорт түрлерінен сайысады. Бұл шара дәрігерлердің бір-бірімен араласып танысуына, денсаулығын нығайтуға ықпал жасайды. Бұл жарысты біз жылда асыға күтеміз. Медицина мамандарының дәстүрлі спартакиадасы осымен 16-шы мәрте жалауын көтеріп отыр. Жыл сайынғы қатысушылардың қатарында облыстық туберкулез диспансері де бар. Олар армрестлинг, тоғызқұмалақ, шағын футбол сияқты алуан спорт түрлерінен сайысты. Облыстық туберкулез саласын басқарам, содан мен дәрігерлерім, мергерлерімді қатысып отыр. Арқан тарту, содан кейін тоғызқұмалақ, сосын армрестлинг дейді, сосын мини-футбол и біреуі настольный теннисқа қатысады. Спорт алаңындағы барлық жанкүйерлер өз командасының спортшыларын белсенді түрде қолдады. Ұйымдастырушылардың пікірінше, бұл спартакиада 2002 жылдан бері өткізілуде. Сафамат Тұрсынов, Хафиз Мақажанов атындағы облыстық травматология және ортопедия орталығының хирург дәрігері. Сафамат қол күресінен біраз қарсыласын жеңіп шықты. Мен өзім негізі күтпеген, ешқандай дайындық болған жоқ. Қазір алла бұйырса міне екі жеңіске жеттік. Стараемся, алла бұйырса жеңемін деп ойлаймын. Медицина мамандардың 16-шы спартакиадасында медицина университеті бірінші орын, теміртаулықтар екінші, шет ауданы үшінші орынды иеленді. Жарыс барысында денсаулық сақтау саласының қызметкерлері де өздерінің спорттық қабілеттерін көрсетті. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, сау болыңыздар.